Ел жаңалықтармен жалғастырамыз. Тараздағы бірнеше ірі саябаққа жойылып кету қаупі төніп тұр. Өйткені облыс орталығындағы жасыл желектер орман есебіне енгізілмеген, сондықтан саябақтағы тал дарақтар қараусыз қалған. Прокурорлық тексеріс кезінде қаладағы Жеңіс әкім бауы Қайрат Рысқұлбеков пен Тұрар Рысқұлов атындағы саябақтардың тиісті мәртебелері жоқ екені анықталды. Яғни оларды қорғау, аялап өсіру мәселесі шешілмеген. Жалпы тексеру барысында басқа да заңсыздықтардың бет ашылды. Мәселен, қаладағы ірі сауда үйлердің алдында өсіп тұрған 40 талдың тамырына жанармай құйылғаны белгілі болды. Бұл өз кезегінде ағаштың өздігінен қурап кетуіне әкеліп соғатыны белгілі. Қала көшелеріндегі ағаштардың заңсыз кесіліп жатқаны да анықталды. Көлік жолдарын кеңейту мақсатында жүргізілген құрылыс жұмыстары кезінде 20-ға жуық тал кесіліп, кейбірі тамырлармен жұлып тасталған. Нәтижесінде қоршаған ортаға орасан зор зиян тиді. Сол талдарды заңсыз кескендігі үшін Жасыл Тараз мекемесіне қатысты біздің тарапымыздан әкімшілігі қозғалып, осы жалпы орын алған деректер бойынша Тараз қаласының әкімдігіне ұсыныс енгізілді.